Енді жаһан жаңалықтарына ойыссақ. Қытай астанасында коронавирус өршіп барады. Соңғы тәулікте Бейжіңде тағы 25 дерек тіркелді. Осылайша қауіпті кеселге шалдыққандар саны 183-ке жетіп отыр. Қазір вирус жұқтырғандар олармен байланыста болғандар және дене қызуы жоғары азаматтарға қаладан шығуға тыйым салынған. Өзге тұрғындарда аса қажеттілік болмаса шаһардан кете алмайды. Шыққан күннің өзінде алдымен COVID-19-ға тест тапсырулары тиіс. Екі әуежайда рейстердің басым бөлігі тоқтатылған. Қаладан жеке көлік немесе автобуспен де шығуға болмайды. Фитнес орталықтар мен мектептер жабық, 100 адамнан көп жиналатын ойын-сауық іс-шараларды өткізуге тыйым салынып отыр. Әзербайжанның жеті қаласында екі аптаға жүріп тұруға шектеу қойылды. Тізімге ел астанасы Баку де кіреді. 25 маусым мен 5 шілде аралығында бұл шаһарларда қатаң карантин режимі енгізіледі. Яғни сауда орталықтары, мейрамханалар, театр мен музей жұмысы тоқтайды. Сыртқа шығу үшін жергілікті тұрғындар рұқсат алуы керек. Мемлекеттік қызметкерлер мен жеке кәсіпорын жұмысшылары ауысыммен жұмыс істеу режиміне көшіріледі. Жалпы елдегі карантин режимі 1 тамызға дейін ұзартылып отыр. Биліктің қатаң шаралар қабылдауына індет жұқтырған санының артып, ауруханаларда орнының жетіспеуі себеп. Ал Германияда коронавирустың екі жаңа ошағы анықталды. Бір ел астанасы Берлинде, Нойкерн ауданында орналасқан тұрғын үй кешенде бірден 70 адамнан инфекция табылған. Індетті жұқтырғандар арасында егде жастағылар мен балалар бар. Мамандар науқастар саны артуы мүмкін дейді. Сондықтан аудан толықтай карантинге жабылып, тұрғындарға үйден шығуға тыйым салынды. Сондай ақ солтүстік Рейн-Вестфалия аймағындағы зауытта 650 қызметкердің вирус жұқтырғаны анықталды. Чилиде карантин режимін бұзған азаматтар 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ел президенті Себастьян Пиньора осылай деп мәлімдеді. Бұған да індет жұқтырғандар санының артуы себеп болып отыр. Қазір қоғамдық тәртіп қатаң бақылауға алынған. Мәселен, ел астанасы Сантьяго тұрғындары аптасына 2 мәрте ғана үйден шыға алады. Қала полицейлері күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Айта кетейік, соңғы тәулікте Чилиде 5 мыңдай адамнан коронавирус анықталып, 226 науқас көз жұмды.